Мереке күндері Қарағанды облысында жол апатынан бір полиция қызметкері қаза тауып, тағы екеу зардап шекті. Теміртау қаласында жүйткіп келе жатқан Porsche Cayenne жүргізушісі тізгінге ие бола алмай, жол жиегінде тұрған Лада көлігін қаққан. Соққының қатты болғаны сонша Лада жүргізушісі алған жарақатынан ауруханада көз жұмды. 28 жастағы азамат демалыста жүрген полиция қызметкері екен. Ал екінші ірі жол апаты Қарағандының қақ ортасында болған. Мұнда да жүйткіген көлік жолдың қарсы бетіне шығып кетіп, полиция көлігімен соқтығысқан. Жүргізуші шұғыл түрде ауруханаға жеткізілді. Ал тәртіп сақшыларына алғашқы дәрігерлік көмек көрсетілді.